Кеш жарық достар, мен бүгін сіздерді ақын, жазушы Ғалым Қалибекұлының әдеби әлемімен таныстырмақпын. Қолымда ақ кербес жыр жинағы. Дәл қазір осы жинаққа енген кие деп аталатын өлеңге құлақ түрейік. Жыр тыңдайық достар. Кие. Бір ерлігі маңаңызға татыған, арғы тегін көк түрктің затынан, кескілестің жарты сүйем жер үшін, арда туған алталаштың атынан. Маңғыстауым батысымның алқасы, алтыннан да қымбат оның әр тасы, түркменге сол алқапты қимауың, аруақты әулиелер арқасы. Жастайыңнан таттың өмір кермегін, қияларға қанатыңды сермедің. Қожа Ахмет ұлы бабам жар болып, оңтүстікті өзбектерге бермедің. Қормал едің жауға қимас жақынын, абыз едің жүзге татыр ақылың, солтүстікті қорғап қалдың орыстан, қалқаны жоқ қызыл тілді батырым. Қасиеті қаныңда бар бөрінің, жатқа бермес ен даланың телімін, жарылысты болдырмауға жан салдың, амандығын тілеп абай елінің. Иілсе де сынбайтын жас емендей, өрге шаптың қас жүйріктей бөгелмей, төрт тарапты қызғыш құстай қорғадың, төрт құбылам түгел болсын дегендей. Тар заманда таптатпаған намысын, ту ұстаған баһадүрлер қансың, елден бата, жерден кие дарыған, бір ғасырда бір туатын арысым. Кие өлеңіне арқа болған Жұмабек Тәшенов жайлы не білеміз? Бұл өлең бізге Жұмабек Тәшеновтың ұлтына жасаған қалтқысыз еңбегінен, ерлігінен, қайраткерлігінен сыр шерте білді ме? Ақынның шеберлігі сонда, бас аяғы 5-6 шумақта Жұмабек Тәшеновтың бүкіл қайраткерлік құмырын төкпелеп, термелеп өтеді. Жұмабектің бейнесін қызғыш құстың бейнесінде сипаттайды. Төрт құбылам түгел болсын деген абыздың тілегін оқырманына сыр етіп жеткізеді. Міне, осындай рухты өлең жазу ақынның шеберлігінің бір айғағы. Құрметті оқырмандар, егер қолдарыңызда кітап жоқ болса, менің Айзат Рақыш деп аталатын YouTube арнама кірсеңіздер, сол жерде Ғалым Қалибекұлы Ғалым ағамыздың Қара ертіс деп аталатын тарихи поэмасын тыңдай аласыздар, толық нұсқасын. Және де Ғалым ағамыздың, ақын ағамыздың дәл осы Айзат Рақыш YouTube арнамнан бір топ өлеңдер топтамасын тыңдай аласыздар. Өлеңді оқыған және поэманы нақышына кетіріп, мәнелеп оқыған ол әрине менмін. Әзірге жасанды интеллектіге жол беретін менің түрім көрінбейді. Достар, рухты жыр оқиық. Рухты жырмен бірге рухымыз түлей берсін. Ақ кербес жыр жинағы.